Елордада өтіп жатқан 5-ші экономикалық форум аясында болатын шаралар тізбегі жалғасуда. Бүгін бейбітшілік және келісім сарайында мұсылман әлемдегі ғылым мен технология, жетістіктер мен болашақ атты халықаралық ғылыми симпозиум басталды. Шара ғылыми техникалық саладағы байланысты нығайтуға және мұсылман әлемдегі ғылымның рөлін күшейтуге арналған. 2 күнге созылатын симпозиумға Иордания, Малайзия, Пәкістан, Иран, Германия, Италия секілді алшақын шетелден ғалымдар келді. Халықаралық деңгейдегі басқосуда құттықтау сөзбен вице-премьер Ербол Орынбаев ашты. Симпозиум қорытындысы бойынша ғылыми зерттеулерді тәжірибеде пайдалануды көздейтін астаналық декларация қабылданды. Сондай-ақ осы шара барысында отандық ғылыми ұйымдар мен жоғары оқу орындарының ғылыми жетістіктері қойылған көрме өтеді. Бұл ғылыми жетістік көрмесінде біздің ғылымның соңғы кезде дамуы, оның көптеген бағыттары, істеп жатқан жаңалықтары, оның нәтижелері көрсетіліп отыр. Бұл симпозиум халықаралық ислам әлемі үшін, ол өңірдегі ғалымдар үшін маңызы өте зор. Ал енді осы ислам әлемінде Қазақстан ғылымы дамыған ел, технологиясы, техникасы дамыған ел, сондықтан бұл симпозиумның осы Астанада болуы, ол табиғи жағдай.